Менің есімім Нұрбақыт. Жатарға дейін менімен бірге йога жасауға шақырамын. Ең алдымен біз қазір отырамыз. Тізеңізді бүгіңіз, қолыңызды артқа қарай қойып, алақандарыңызды осы видеодағыдай бұрып қойсаңыз. Одан кейін иегіңізді кішкене жоғары көтересіз де, ал кеудеңізді алға қарай бағыттайсыз. Мұрынмен тыныс алуды ұмытпаңыз. Шығаратын деміңіз тыныс алғанға қарағанда ұзағырақ болсын. Ал енді ең бірінші бүгілген оң аяқтың табанын сол аяқтың тізесіне қойып, оңға, солға осылай тербелеміз. Тағы бір дем, сосын біз осы сол аяқты да, оң аяқты да жерге қарай бағыттаймыз. Яғни сол аяқты жазамыз, ал оң аяқ өз қалпында. Қолдарымызды аспанға қарай қаратамыз да, басымызбен алға қарай еңкейеміз. Қатты өзіңізге күш салмаңыз. Біздің мақсат бұл жерде тек қана рахаттану ғой. Тыныс алуды ұмытпаңыз. Ал енді біз келесі аяққа көшеміз. Сол аяқтың тізесін бүгеміз де, ол сол аяқтың табанын оң аяқтың тізесіне қойып, оңға, солға тербелеміз. Осылай тербеліспен барлығын шығарып тастайық. Жиналып қалған нәрсенің барлығын. Тура бағанағыдай оң аяқты жазамыз, жерге қоямыз, сол аяқтың тізесі сол қалпы бүгілі. Қолдарымыз аспанға қарап тұр. Алға қарай еңкейеміз. Арқа бұлшықеттеріне сондай күшті қазір рахат болып жатыр. Тағы бір тыныс шығару. Сөйтіп бір жайлы қалыпқа қарай отырайық. Мен сізге ғана қарап отырайын. Қолдарымызды артқа қоямыз да, олардан құлып жасаймыз. Ең бірінші оң жаққа қарай құлыпты қоямыз. Басымызды да оңға қарай бұрамыз. Мойын бұлшық еті, арқа, бел бұлшық еттері қазір күшті созылып жатыр. Міндетті түрде дем, тыныспен бәрі шығарылады. Астанадағы күн батыс сондай әдемі. Көздеріме шағылысып қойып, келесі жаққа қарай өтейік. Оңға қарай қолдарымызды қоямыз. Оңға қарай мойнымызбен басымызды бұрамыз. Түзу отыруға тырыссаңыз жақсы. Тағы да бір терең тыныс және ұзағырақ дем шығарумен жерге қарай орналасыңыз. Екі тізені де бүгесіз де, оңға қарай осылай беттейсіз. Ал иығыңыз, жауырыныңыз жерде қалуға ұмтылсын. Яғни белден төмен бүкіл дене бұрылады да, ал жоғары қарай ешнәрсе бұрылмаған дұрыс. Тыныспен барлығын шығарамыз, ұмытпаймыз.
Тағы бір тыныспен екінші жаққа қарай аусайық. Солға қарай аусамыз. Екі тізе бүгулі, аяқтар қосулы, жауырын, иық барлығы жерде. Тыныс аламыз. Соңғы бірдем. Ал енді аяғыңызды жазасыз, қолдарыңызды көтересіз де, сондай бір рахат, йоганың оп-оңай қалпына бөленесіз. Күшті сезім. Әсіресе күндіз бойы бүкіл шаруаларды атқарып жүрдіңіз, қаншама жерге бардыңыз, қаншама зат көтердіңіз, қаншама нәрсені басыңызбен атқардыңыз. Енді рахаттануға болады. Рахмет айтыңыз. Еш нәрсе атқармасаңыз да өзіңізге рахмет айтыңыз. Күшті нәрсе. Бұл біздің соңғы жаттығуымыз. Йога жаттығуларына дейін және міне йоганың соңында өзіңізді қалай сезініп тұрғаныңызды байқап көріңізші. Тура осы қалыпта қала берсеңіз болады. Ал мен қоштасам. Сау-сау.